Не бар? Енді бұл жерде Алтай Жүрсін бабамыз жатыр. Алтай Жүрсін бабамыз қазір зиратқа Құдай қаласа, қазір осы мына үйлердің арасында жоғалып кетті. Ізбір анамыз бар, сосын Алаш бабамыз бар, қазір ол көлініп тұр екен, оның маңында үйлер салына қоймапты, бірақ бәрінің үстіне қоқыс төгетін орынға айналыпты. Сол ізбір анамыз кезінде Алаш бабамыз Алаш деп аталу себебі алала болып өмірге келген. Бұл енді бұл ауру бала, бұны өлтіру керек дегенде сол кезде 6-7 мына қолына баханшылай дейді, бахан ұстайтын тайпаның басшылары бар екен жиналып. Сонан оны өлімге қимапты, біз көрейік әлде де мұны деп. Ол бала өсе өте бір сондай мықты болады, сөйтіп жүріп балдармен ойнап жүреді де бір тайпаның жаңағы бастығының баласын өлтіріп қояды ойнап жүріп. Ана бала өліп қалғаннан кейін оған енді ол кезде көрдің жаза беру керек, өлтіру керек екен. Я болмаса онда ешкімнің қолы батпаса, бұл тәңірден келген, біз өлтіруге біз ешқайсымыз бармаймыз деп сондай жұрт бас тартқаннан кейін батырлар сол онда дейді, оны шешесімен бірге мына ол кезде Алатауды Аластау деп атаған екен. Сол Алатауға өзіге бір жетті бір айлық тамағын беріп, сонымен бірге шешесімен бірге апарып тастау деп соның шешімін шығарған. Соны әкесінің балтасын беріп, сол ізбөрі анамыз сол Алаш баласын сол таудың арасында сонымен қалған үңгірде бір жерде өмір сүріп. Сонан кейін 25 жылда Алаш бабамыз таудың бүкіл аңның құстың бәрінің тілін жетік меңгеріп, Маугли дегеннің өзі осыдан шығады. Сөйтіп жетік меңгеріп таудан түседі. Таудан түскен кезде бүкіл осы тайпалардың бастығы жалпы Құранменен, мына Құдайменен хабарласып тұратын, әлемнің бақылап тұратын Алтай Жүрсін бабамыз сондай дәрежеде болған. Сонда Алтай Жүрсін бабамыз Алаш бабамызды тақ отырғызады. Сөйтіп әскерлерін әскер беріп жұмсайды. Мына жағы ит шеккен дейді. Мына жағы күл төккен дейді. Күл төккен деп осы мына от жағып отырғышылықтарды соң күл төккен дейді екен. Сол ит шеккен мен күл төккеннің арасындағы сол жерді жөнге келтіресің дінге. Иә, ол кезде адам етін жейтін болған, адам жегістер. Адам азған, солардың бәрін, сол тайпаларды сол мәжбүрлеп, Шыңғыс бабамыздың да сондай дінде бір не жасаған, сондай әділдік қылып, сөйтіп мына перғауындықтарды сол қылып сөйтіп әлемді алты рет қазақ, осы біздің ата бабаларымыз алты рет жаулаған, алты рет дін таратқан. Біз дін таратушы неміз ұлтпыз. Сол Алтай Жүрсін сол дін таратушының басында тұрған 195 жыл жасаған, ол өсі жерде қазір төбесін көрдің ғой, түсіріп алдың, қазған, бірақ бір бізге айт, бұл басқа жеріне қос жерленген. Оған енді сіздер көрсетеді етіңде, сол үстін қазғанда мен сұрадым, не табылады дегенде қалқан бар деді. Сол қалқанда жаңа сол айтқан біздің мына керуан сол таңбалар шығады, сол 76-тан сол таңбалар бар деді. Сол таңба осы жерден табылады. Алтай Жүрсін міне қазір сіздердің араңызда, енді біз ол дәрежеге жеткен жоқпыз, бірақ халыққа таныстыру үшін сіздер арқылы біз осындай менен бүгін осындай шешім қабылдадым деп көрсетейік. Себебі қазір біреуің ой, мынау аға келді, осы еріп қалсақ бір жаңағы Алла тағала тілегіміз қабылдан жақсы болып кетеміз бе деп еріп жүргендерің бар. Біреулерің әйтеуір үйіміз түзілсе деп отыр, бірақ енді Құдайдың алдында біздің аманатымыз бар, соны Алланы атқарып шықсақ, болашағымызды әйтеуір бір көпір салсақ деп ішінде ойлар бар шығар, бірақ жоғалып кететіндер ондай санаулы ғана. Сондықтан мен кейде айтатыным сол, сендер босып кейін тағып доп ашылады, біз жоғарыға шығамыз дегенде жанаргүл айтқан, біз қайда қаламыз деп. Ал енді міне бұл қазақ халқына ақылдың мөрімен бірген осы үлкен қазыналар осы бабаларымыздың тарихын біздерге көрсетті, бірақ сол аққуларымыз алған, сол сұңқарларымыз жалғастыра алмады, қалды мінекей. Енді сол аманатты екінші ата жолының кезеңі білім арқылы, Құран арқылы жалғастыратын сендер боласыңдар. Қазір міне Құран оқимыз, Алтай Жүрсін бабамыз, одан кейін жаңағы айтқан тарихи Алаш бабамыз басына тоқтаймыз, әрі қарай сосын ізбір анамызды басына, енді ол жер енді бөлек табуға тырысамыз аралап. Жерімізді аштырып Алтай Жүрсін жағалы бабаларының бастарын алаптағы зираттарын халыққа хақиқатын паш етуге нәсіп етеді.